Майнкрафт әлемінде Тун-Тун Сахур персонажы пайда болған болатын. Ол персонаж Майнкрафттағы барлық тіршілік иелері ұйықтап жатқанда шығады, яғни түнде. Ол мүлде сөйлемейді, ол тек айналасындағы барлық жерлерді сындырып қиратады, және ол түнде есікті қаққан кезде мүлде ашуға болмайды. Ал бүгінгі видеода Нуб екеуміз Тун-Тун Сахурға төтеп бере алатын үй салып аман қалуымыз керек. Достар, тағы да біздің бір приключение басталды. Мәсіған, ұра бермеші, жынды екен ғой, Нубе, ұра бермей мені. Топасы кесің вообще ұруға болмайды, оны түсіндің ба Майнкрафтта? Қуады кесің ғой сен, жынды. Кете баран еq. Ойнайтам. Жынды ма? Әрекеттік жасама, полицияға айтам мен сен. Бергеле, қуасыма қайдағы? Полиция сен түнде білесің ба, не келейін деп атқан? Тун-Тун Сахур келейін деп атыр түнде. Қуады кесің ғой, тесіз ағаштар жинап кеттік Нуб. Оданша, ал сен енді білмеймін қандай Нуб екеніңді, Майнкрафт маған қандай Нуб персонаждар бере береді. Мына персонаждардан қашан құтылам, осылайынан ағаш жинайсың ғой, түсіндің бе? Ана ағаштарды бәрі жинай бер, хотя бы ағаш жинау білетін шығарсың, ә? Мен былайынан сразу инвентарь салып аламын. Инвентарьдан аламыздағыны верстакқа. Ойбай, екі верстак істеп қойыппын. Екі верстактан бізде не керек болады? Қазір бізге керек заттарымыздың бәрін ала береміз. Нуб, короче, мынаның бәрін алдағын сындыра берші. Не істеп отырсың сен, маған қарап тұрсың? Мен бәрін алдағы сындырып. Сындыра жынды екен ғой мынау. Бар тек шақтыға барасың, анау мынау. Топор үстінен бұрын мен саған айтайын ба, қазір не істеу керек? Бізге қазір камень алып алу керек. Камень алып алу үшін бізге кирка керек. Кирканы алу үшін бізге ағаш керек. Нуб, білесің бе, өмір қандай қиындап кеткенін? Бізде анау жынды екен ғой, Саку Нубқа кішкене үйретіп жүремін. Сен вообще қалай болып кеткенін түсінбей қалды ғой. Так бізге палка керек, ә? Қумай қайда өмір қиын, берге бер. Нуб қуады екен ғой мынау. Не істеп жүр мынау? Жынды екенсің ғой. Тун-Тун Сахур түнде келсе не болатынын білесің ба? Одан барлық Майнкрафт қуады. Мен саған короче үй салып. Ойбай. Ұра бермеші. Мен саған Саку Нубты әрең үйретемін. Мына Нубты қалай үйрететінін вообще түсініп тұрған жоқпын. Мен уже каменный векті ашып алдым. Нуб, сен не істеп жатсың? Ағаш жинап отырсың, мен молодец. Хотя осылай көмектессін. Мен достар видео қысқарсын деп сіздерге әңгімені айтып отырайын. Тун-Тун Сахур Майнкрафтта қалай пайда болды? Ну, білесің ба сен? Білесің ба, білмейсің ба, соны айтшы. Салып барып түсті біз сияқты. Қуасыма Тун-Тун Сахур олай пайда болған жоқ. Тун-Тун Сахур достар, мен сіздерге айтайын, Майнкрафтта қалай пайда болды? Ол бізде Майнкрафтта короче мынандай жағдай болады ғой. Түнде короче келеді екен да, оның короче ұйықтап жатқан кезде персонаждарға келеді екен Майнкрафттағы. И олар тауып алса жаман болады екен. И бізде дәл қазір қылу үшін содан үй салуымыз керек. Білесің ба, Нуб? Қазір ол түнде тауып алса бізді жаман болады, Нуб. Білесің ба, қолында ағаш болады үшін дубинкісі ұратын бізді. Сонымен ұрса вообще быт боламыз, білесің ба? Так что абайлай, Нуб. Мәссаған, Нуб, 16 ағаш жинап қойдың бе? Молодец. Сен қанша ағаш жинағансың? Мәссаған 24 ағаш еді. Молодец, Нуб. Мен сенің қолыңа дәл қазір не берем айтайын ба? Мен сенің қолыңа дәл қазір мәссаған палка қаяқтан әже. Пышақ дегенде ақшасын есі жынды ма? Ақшадан өлгесің ба, Нуб? Мен саған топор берем, и кирка берем. Қара, мынаны бердім, и мынаны бердім. Түсіндің бе? Осы екеуін аласың дағыны. Сол екеуін аласың да, мына жерден шақты қассаң болады, и ана жерден ағаштар теріп алып келсең болады. Тез ағаштар теріп алып келсең, маған да жақсы болады, өзіңе де жақсы болады. Мына Нубты достар білмеймін енді қалай маған көмектеседі. Нуб нормально болып жатыр ма жалпы твичнягың? Осылайынан тез ағаш жинай берсең дұрыс болады. Қайдағы Нуб, бұты қуасың ба? Сен Майнкрафтқа бірінші рет кіріпсің ғой, сен бергеш түріңе жақсырап қалайшы достар. Мынау Нубқа бірден 10-ға дейін атсаң көріп кетіңдерші. Қарашы, мынау Нубтың қарны шығып кеткен ба? Қалай өзі? Жынды екенсің, өліп қалай мен мой жарты қымдап мынау үшін. Нуб қуады екен, мәссаған достар. Саку Нубты әрең Майнкрафтқа үйретуге, енді мына Нубты Майнкрафтқа қалай үйрететінімді білмеймін енді. Мына Нубты осылай Майнкрафт мені қинағысы келіп жүр ме? Осындай Нубтар беріп қоя беретін болды. Мен үйімізді засекретчный қылып салғым келіп тұр. Нуб, үй қандай болатынын білесің ба сен жалпы? Саған айтып та керек емес сияқты ғой негізі. Мына ағашты қиратсақ болды. Осы ағаштың орнына үйімізді салып тастасақ болды. Тун-Тун Сахур келем дегенше мына жерге үйімізді салып үлгеруіміз керек біз деген. Нуб, қаншама ағаш жинап келгенсің, молодец. Болды, керек емес, дальше қуады екен ғой. Сен дальше жинай берші, өзің мақұл ма инвентарыңа? Достар, мен қалай істегім келіп тұр. Мына жердегі нелер сындырып тастаймыз. Ана жерде бізде Тун-Тун Сахурдың отыратын жері бар короче. И мына жерге аккуратно үйімізді салып бастап кетейік. Үйіміз жобамен былай болады. Төрт жақтан осылайынан салып алсақ кіретін. Байлардікіндей емес, қуасың ба? Нуб, қалай айтып жатыр? Байлардікіндей істеші. Байлардікіндей болмайды, қуасың ба? Бізге максимально қазір жасырынатын үй керек қой, қуасың ба? Байлардікіндей қалай болады? Негізі сен бар ғой, железа анау мынау теріп алып келсең, Нуб, бергеш та мен саған мынандай беремін, Нуб, қарсай. Мен саған мынандай нәрсе қазып беремін. Сен осыдан дальше короче больше қазып кете берсең зор болады, Нуб. Қара, ағаштар бізде нормально жеткілікті. Жынды екен ғой, маған жұмыс істеді. Жынды екен ғой, маған жұмыс істеді деп жатқан да, Нуб қуады екен ғой. Жынды екенсің ғой, мен аны ұста. Мынаны қаз давай енді. Не, осыдан дальше қаза бересің. Ішінен өзің аккуратно үлкен қылып қазып аласың, түсіндің ба, Нуб? Давай, енді сен бар, жұмыс істе бар. Жұмыс қанша бересің дегенде, Тун-Тун Сахурдан сені аман қалып қаламын короче. Екеуміз аман қалуымыз ғой, задачамыз. Қуады екен ғой, Нуб, давай делай. Неменеге қарап тұр ма? Жынды ба, неменеге қарап тұр? Давай, делай етіп тұрса, Нуб, давай, тезсіз болып тұрса. Мына жерлерде почти қалай салып жатқанымды қараңдар достар, білесің. Нуб, сенің тірліктерің че там не болып жатыр ана жерде? Нормально істеп жатсың ба әйтеуір? Жап-жақсы деп бір бәлені қиратып жатпай, Нуб, сен бәле қылып мына жерден кәдімгі қырылыс болып жатпасын, арты зомбилар шығып Тун-Тун Сахур сені ана жерден ұстап алып бәле қылып жатпасын, абайла ал. Так, мына жерден аккуратно аламыз дағыны. Мәссаған, Нуб, сен сол жерде тұра тұр қазір, көтір сол жерге лақтырып кете бер даже. Мәссаған, бұған бір сундук па бір бәле істеп беру керек еді, бәле қылып жатпасың қазір. Так,
берме жынды екен ғой мына жерден ашайын деп жатыр мынандай міне мынаяқтан бара жатырмын алмазбен келе жатқанда сен жынды ба мәссаған нуп сен алмас тауып аласың ба ал бұзып ал железіне мен желе мәссаған нуп мәссаған хорош мынандай тауып алдым міне болды молодец мына нуп достар маған мына нуп ұнап жатыр че то нормально болып жатыр ма нуп ұнап жатыр ма саған сен маған андай өзің нупсың сен енді нуп дегенде персонажсың ғой енді андай персонаж ғой сен нуп дегенде прямой смыслда нуп болып қалмайсың ғой енді ондай нәрсеге мен саған андай зат беріп қоямын мен саған берге бер қара короче қолыңа мынандай меч ақшасын сен мынандай меч беріп қоямын короче алдыңнан зомби помби анау мынау тун сахур шықса осымен басын короче шауып жібересің түсіндің ба гүліне ақ беріп жатыр маған жынды ма қуады екен ғой мен саған жынды екен ғой мынау гүліне ақ беріп жатыр ма кете бар су мен саған мына нуптан қорқа бастадым мен че то жынды екен ғой кете бар жынды екен ғой мына нуп үйіміз безендірейік та үйіміз безендіргенде тун сахур келіп үйді безендіргеннің көкесі тун сахур келгенде болады білесің ба так мына жерден үйімізді до конца салып бітіп алсақ зор болады енді үйіміз үлкен орманның ішінде көрініп қалмасын деп ағаштың үстіне салуды жөн көрдім мына жерден төртеуін бірге келтіріп қойдым мына жерден лестница ма бір бәле жасап қоймасақ мына жерден шығу вообще қиын болып кетті ғой ағаштардың бәрін құртып осылайын шығып жатырмын что там нуп сенің жағдайың ана жақта не болып жатыр мына жақтан бір топас не қазып жатыр мынау жынды не қазып жатсың нуп таптарақ келдім мынау жынды екен ғой таза сен қуасың ба жерді мына жақтан қазып жатқанда мына жынды мынау сен бір жерден қазсай көмір алып келіпті ғой хотя факел ұстап берейін мә саған тун сахур біздің қаяқта жүргеніміздің бәрін біліп қоятын болды ғой қуасың ба мә саған андай факел беріп қоямын өртенбейік та бергел өртенбейді ғой қуасың ба ол түнде келеді опасно мынаны алып ал да екінші қолыңа ұстап алсаң болады екінші қолға ұстауда F-ті басасың екінші қолыңа ұстау үшін білесің ба дейді міне молодец міне азамат молодец дукануп дейтін сен ба молодец бас қазандай болып жүрсің қарашы так мына жерден аккурат мыналарды сындырып бәрін сындырып мынау жынды ғой таза мына жер кішкене жерді көтермесек мынау тун сахурын келіп мына жерді өлтіріп кетпесін так қолымызға бір факел бізде ұстап алсақ мына жер на всякий случай келіп қалып бәлені берекетті алып жатса қоя салатын что там түн болған жоқ әлі нормально бәрі қорқып жатсың ба тун сахурдан андай так мына жер айналасын яма қазып тастайын да кезде шалым құлақ болады үйде негізі барынша скрытный жасауға тырысып жатырмық нуп негізі білесің ба олай уайымдамай ақ қой мен өзім декорация жағын өзім алып жатырмын бізге қазір енді главное үстін салып алсақ болды үйді ішін уютный қылып алсақ болды сен нуп маған ұнап жатсың че то молодец нуп екенсің сен ше басқа нуптарға қарағанда деп мақтап жіберейік а то мынау дейтін че то жұмыс істемейтін сияқты ойбай мынаның бәрін терсей нуп қуасың ба мен бәрін термей неғып жүр мынау бізге мынандай шөптер керек мына шөптердің бәрін қырып алып алайық мына ағаштардан полный мынаның бәрін теріп алайық қазір аккуратно бәрі нормально нуп қақ ағаштардың бәрін олай сындырмасай нуп қуасың ба мына сен таза жынды екенсің ғой жынды өйтіп қырма ағаштардың бәрін біліп қояды ғой анау тун сахур біліп қоймау керек қой мына жердің бәрі белім ауырады анау биік қой белің ауырады дейсің мен саған жер беремін мына жерде мен ана жер алып ал андай бүйтіп үстіге шығасың ғой бүйтіп үстіге шығасың ғой үстіге шығу деген нәрсені білесің бе тек қана жерге қазып үйреніп қаласың ба не білесің нуп 2-3 стак болды ма так тағы не жылай бересің нуп жылауық болма ондай нуп нормальный нуп болса достоин қандай нупсың деген достоин деуің керек түсіндің ба нуп қандай нупсың айтшы маған қандай нупсың нуп айтшы болды ұрыспаймын мен саған мына нуп көңіліне алып қала бере ма бірдеңе екен достар мына нуп сіздерге қалай жалпы мына нуп персонажы келесі видеоға шақырамыз да шақырмаймыз да нуп сен бар да шахтаға бара берші ертең тун сахур келіп быршытып жатыр или болмаса маған келіп мына жерде сыртқа қарай көмектес болмаса өзің тірліктеріңді істеп жүре бер сен бар ғой вообще мынау деген нуп немене бәле жылқы үйретіп алдың міне қолыңа өліп қалды өлә нуп қуады екен ғой мынау ондай нуп бергеш шахтаға бар ағаш тер анауын істе мынаны істе көмектесіп жүрсең нуп дерзкий болады так мына жерде аламыз да нубы несі қуама қайдағы нуп мен промын ғой қуама мынаны былайынан алып саламыз қуасың ба қорқытпашы олай былайшы басың сен кәдімгі түріңде персонажыңда бір қорқыныштылау екен шәмәлі молодец нуп молодец мына нуп деген сәл айтқан тыңдайды екен негізі достар керек нуп нормально так сен берге береді тупой қуады екен ғой мынау мен саған меч не үшін бердім мен ұрсын деп бердім ба жынды екен ғой мынау тун сахурға бер жере саламын мен нервыма тимей бармаймын барасың немене ойлау бар шахтаға барып бір бәле теріп кел одан да сен тун сахурға бармайтын болсаң не ояқты қазбай тун сахурдың отыратын жері ғой ол нуп қазір келіп қалады ғой түнде біздің ағашты үйіміз негізі дерзкий отыр достар ағаштағы үй қалай ағаштағы үйімізді бұлай жай салатын болсақ түнге дейін үлгермей қаламыз ғой деп бар зейінімді тек үйге қойдым мынау нуп не істеп жүр өзі мәссаған нубе молодец давай алып кел бәрін алып кел пшеницаны қайдан аласың сен нуп пшеницаны қайдан аламын да молодец нубе аналарды өлтіріп тастамай нуп мақұл ма сойып тастап тағы бірақ негізі шерстер керек болады тоқта мынандай мен шерстіне қояйын нуп олар қашып бара жатыр қолыңа пшеницаны ұстасай бүйтеміз нуп қарсай қойларды қарай мынандай білесің ба сен нуп мынандай көргенсің ба өміріңде қопа дейсің
Хопа дейсің короче. Мен саған қалай чё там? Мен саған шынды екен ғой, абайла. Мен саған ана алып ал, етін ал, еті керек болады бізге қазір. Үйге атсаң көрші, қалай отыр, үйдің іші қалай отыр, сен айтшы маған. Үй қалай отыр, зор шығып жатыр ма негізі? Байтыр, тұқым керек емес шынды ма? Не қыламын тұқымды? Мен саған үйді қарса, үй қандай дерзкий болған қарсайсың. Болды былайынан тұрдан. Топас секіріп кеткен деп қуама? Секіріп кете саған. Мен сен сотқа беріп заявление жазамын саған. Жынды ма тұм-тұмға еш нәрсе айтпа, жынды екен ғой. Тұм-тұм туралы вообще айтпа, білесің бе? Бергесе басың тоңбашы мынандай жасап берейін ба? Кесе мындай есте мен саған басың тоңбашы мынандай жасап беремін. Нағар сен мынандай киіп алшы. Мен саған нан киіп алсаң дерзкий болады. Ё-ма, енді сен басың тоңбайды, прикинь. Осымен алдағы радостный болып жүрдағына бар енді не жинап кел бар, бір жинап кел нәжін. Сахара шөл дала жинап келші бар, судың жағасымен жүріп отырсаң шөл бір жел болады. Сондай десең шөл жинап кел мақұл ма? Бардағын тез жинап келсең, құм білесің бе? Сарғым ше? Сарғым сондай білесің ғой, сондай жинап кел мақұл ма? Болды, сондай бар. Сондай жинап кел бар. Валкон дейтін вообще тема болып қалу. Нан қара достар, мынандай жапырақтар қойып жатырмын жан-жағына, осылайынан полный айналып, осы жерге енді қойып шықсақ вообще дерзкий кетеді. Екі жақ осындай қойып қойдық, инвентарь сияқты. Осылайынан крышасын жауып тастасақ болды. Сонымен достар, біздің үйдегі почти дайын. Бағана қойдың жүндері дерзкий кетеді. Қаяқтасың, сен қаяқта қоймақ келесің? Мына жақта. Ойбай, ё-моё, мына жер. Не қаяқтан пайда болды? Анан қара саудагерлер келатыр мына жер. Вот қуып жеш бар, астына түстегенде қора бар, анау десең, кетеді аналар бәрі. Мен саған мадасы аналарды бар қуып жерсең, қуып жер кетті ана жақтағы тұм-тұм сахур келейін деп жатыр. Анау деп айт аналарға. Ақша сұрап тұр ғой мынау. Бермеймін де ақша, қуама кетті анаған. Еш нәрсе бермеймін де тұм-тұм сахур келейін деп жатыр. Тем более ақша жоқ, бұл биылдыққа дым жоқ нүптеш. Бізге үйге факел қоймасақ, үйдің іші дейтін вообще сәл-сәл қараңғы болып барады. 8 факел бізге жетеді деген ойдамын. Былайынан 4 жаққа 4-еуінен қойып қойсақ, болды мына далаға жағып керек емес. Түнде тұм-тұм сахур тағы ең бірінші бізге сундуктар салу керек. Былайынан хоп деп аламыз дағына. Жететін сундук 4-еу бола ма? 4-еу бізге жетеді деген ойдамын. Мына жерге 2-еу қойсақ, 5-еу қуасың ба? 5-еу турсиларым қайға салам? Қуасың ба? Сенде киім де жоқ қой. Қуады екен ғой. Примерно бір железін ұстап алсам қалай болады екен? Вот осы жер сенікі короче, осы жерді ала бересің. Мен саған сен бүгінше негізі сен бар ғой, бүгін көп жұмыс істедің. Молодец сен. Саған қандай оценка береді екен? Оны подписчиктерден сұрайық. Подписчиктер, мына сіздер қандай оценка бересіздер? Сразу айтып кетіңіздер. Ойбай, айқайламай айтшы, береміз ғой, нормальнысын істеп береміз ғой. Не болды? Мен саған мынандай затырмын ба? Мен саған мынандай керек па? Мынандай топор да беріле мен саған. Мен топор керек па? Лестницамен түсіп кет топор. Бар ақкөл бар. Бар құра ақкөл бар. Түс. Ал мен саған аяқ киім жасап берейін жатырмын. Мен саған мындай бал етіп қояйық. Ой, молодец, міне кәні. 4 ақ железа қалды ма не өзінде? Әдем бар. Зор мынау енді. Үстіңе шалбар киіп алсаң вообще дерзкий кетеді. Енді жан-жақты шөппен қоршап тастасақ вообще дерзкий болады. Енді үйге примерно төсек салып қойсақ, мына жерде мен барлық сундуктарды түгелдеп қойдым десек те болады. Мына жерде бізде сауыт сайман, құрал жарақтар, анау-мынаулар. Мына жерде бізде чисто блоктар болады. Чё там не отыр? Қару жарақтар есепше мына жақта тұрады. Не салайын жатсың? Бір бәле ұрлайын деп жатсың ба? Мен саған молодец. Мына жерде мен деген печканы ерітіп атқан болатынмын достар. Енді біз деген терезені спокойно сала берсек болады. Біздің қолымызда топор бар. Мыналардың бәрін осылайынан қойып шығамыз. Мен саған терезе дейтін әдем болып кетті. Мынандай қылып айналдырып алсақ қалай болады екен осылайынан? Мысалы мына терезелеріміз енді құр босқа кетейін деп тұр. Хоп деп сындырсақ. Қара короче, сен төсегіңді былайынан салып қойдым, сен ары бері жатқан кезде ауып кетпесін деп ше. Мынау менің төсегім былайынан ауылмай жатамын ғой, мен енді былай ше. Кішкене кең ауып жат. Сиясың да. Біз деген енді не қалды білесің бе? Енді бізде жан-жақты жапырақпен қоршап шығуымыз қалды. Былайшы немене асылып жүр мынау жағалас. Короче, қара. Мына үйдің үстіне шықшы кел. Короче, мынаны аламыз да просто үйдің үстерін енді осылайынан полный қоршап шығатын боламыз достар. Өйткені тұм-тұм сахур түнде біздің үйді примерно көріп қоймауы керек осылайынан. Былайынан үйдің жан-жағын осылайынан қоршап шығамыз полный мақұл ма? Полный осыны қоршасақ біздің үйіміз почти дайын десек те болады. Түсіндің бе? Осылайынан хоп дейміз, осылайынан қоршап жан-жағын қоршап жүреміз. Ой, молодец. Мынау дейтін кәдім молодец екен. Мына маған что-то ұнап жатыр. Қарын ашып жатыр ғой. Ё-моё, күн батқан сайын қарын ашып жатыр ма? Не болып кетті? Уже терезелер бізге жеткілікті деген ойдамын негізі. Бір тамақ алып алып, тамақ жеп алмасам болмайды срочно маған. Сен де қарын ашып жатыр ма? Болды берем. Ойбай, жыламашы. Не болды? Бар ана жақта істей берсең қуат екен ғой. Мен саған апарып берем өзім тамақ. Болды, осының бәрін тесе салып тастай екен, сосын зор болады. Міне, осылай асығып салынса да ағаштағы үйімізді толықтай аяқтап алдық. Далада уже почти кеште батып қалды. Уже бізде қазір 1 сағаттан кейін турум келіп қалады. Так, мына жер қараңыздаршы. Полный біз үй жақты бітіп қалды десем болады. Сіздерге қалай көрсетсем болады? От 3-й улица былайынан көрсетсем, мен саған фото скрин салып кеттім. Что там, не болып қалды? Не дейсің? Так, былайынан аккуратно түсек тағаны осылайынан хоп дейміз. Не болып қалды? Не айтшы, не қарның қабайды не істеп жүрсің? Мен саған қараңдар достар, үй вообще білінбей қалды десек те болады. Алыстан қазір 1 минут
минут өтір нәжін үйді көрсетші. Міне достар, үй негізі білінбей қалды. Үй білінбей қала ма? Қалай жалпы үйдің скритнесті қалай? Скритнест пайызы примерно 100% деп болады. Что там айта берші. Не дейсің? Айтшы. Бош тесіз. Әдем соқтым. Әдем болды. Екеуміз соқтық қой, зор болды. Что там, не тамақ, кән, не тамақ емес қой мынау. Огород қой мынау. Сосын сен мынаны жылтсай қуады екенсің мынаны. Факелді алып тастады, факелді қазір тұрым келіп көріп қояды нәжін аккуратно. Мәсаған бізде уже шақ тамақ қалды, білесің бе? Енді бізде түнді күтіп тұрымды күтсек қана қалды. Жер жоқ па? Мәсаған жердің бәрі не қастығасың? Жер бар ма? Жер үйде бар ғой, айтпақшы. Жерді алып шығайық та. Жер полный жауып тастаймын ана жерден. Үйге кіріп демала берсең болады. Сенің бүгінгі тапсырмаң бітті десек те болады. Тұрымға қарсы не жасап аламыз? Біз деген желездің нагрудың жасап аламыз. Обязательно меч жасап айтсам, меч жасаймын. Жасайды екенмін, жасап. Мәсаған саған еш нәрсе жоқ негізі осы неде әзірше. Байымдамай. Мен таптым оның бәрін. Бұйырса болады. Мен киіп мен промын ғой сәл хоп деп саған қолыңда меч шығарасың сен. Ё-май айырасың ана мечпен. Маған бәрін жердің бәрін көміп. Сенікі мощный қарса сенде екеу ғой, менде біреу оқу қарсай. Менде біреу, сенде екі киім бар қарсай. Үсті асты бар сенде. Мен жемпір ғана сатып алдым. Мен саған болмайды да нубский заттар сатып алдым деп алдын оларын қояйық тек аккуратно. Мына жерден былайынан аламыз да. Хоп дейміз да. Болды, кеттік ал. Біз деген күтуіміз ғана алды. Ей, шынында екен ғой, қақырет братыр, жапса есігін. Осы жерде отыр, тыныш отыр, түсіндің бе? Опа деп демалайық ал. Тыныш қана демалайық. Бірақ қалай? Күн де батты. Орман іші әп-сәтте қараңғы түнекке айналды. Тәттиха кетіп бара жатқан кезде Айсек. Мен ана жақта туалетке сиіп тұрсам, ана жақта біреу тұр, түзей қарасам. Ойбай, кім тұр? Может, келген шығар, не болып қалды екен? Ё-моё, факелін өшір. Ешчап. Тыныш. Мәссаған анау тұм-тұмсақ келіп тұр ғой. Қорқыныш. Ей, жынды осырмай. Үйге кетті. Мәссаған достар, анау тұм-тұмсақ келіп тұр ғой. Мәссаған анан қараңыздаршы. Ой, қорқынышты әлі зерттелмеген персонаждардың бірі ғой. Енді түнде не болатынын білмеймін. Алармен шайқасатын біздің күшіміз жоқ енді. Что там, анеқа барып ұйықтай берсең болады негізі. Факелдің бәрін өшіріп тасташы, бәрі біреуің ғана жақпай, сондай болды. Аккуратно. Отырып алдым. Мәссаған. Болды, отыра бер. Отыр, тыныш. Болды. Үйге кіріп ұйықтаймыз, болды. Тұрым осымен тұрым ба? Осымен кетсін енді. Білмейміз біз еш нәрсе, кеттік. Үйге кіріп бол тез бол. Үйді көріп қоймай ма? Үйді көрмейді, біз жасырын түрде істеп қойдық қой енді. Көрмей тұр ғой анау. Үйді әлі көрмей тұр деймін негізі. Қарап қалмаса болды енді. Әдем тұр деген ойдамын. Үйімізде әдем тұр деген ойдамын. Қопты екінші пакет қолымызда ұстап алайық тағына. Аккуратно ұйықтай берсін. Ал ана жерде бізде достар тұрым ба не жер общем. Болды, таса болды, ұйықтаймыз. Иә, бұл түннен де біз аман шықтық. Үйімізді жасырын түрде ағаш үстіне салғанымыз өте дұрыс шешім болыпты. Ал тұм-тұмсақұрға келетін болсақ, олар Майнкрафт әлемінде өте көп және барлығы бөлініп өз азықтарын өздері түнде іздестіріп жейді екен. Ал достар, сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Видео ұнаса лайк басып, өз пікірлеріңізді комментарийға жазып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен болған бұл мен Асик. Всем пока-пока, чао, давайте.